Ақтөбе қаласының іргесіндегі Заречный бір елді мекеніндегі үйлердің бірінде газ қондырғысы жарылып, 7 адам жарақат алды. Зардап шеккендердің екеуі бала. 3 адам ауыр халде облыстық жедел жәрдем ауруханасының реанимация бөлімінде жатыр. Бір науқастың денесінің 80% күйген. Оқиға кеше кешқұрым болған. Кенеттен жойқын жарылыс болып, абырой болғанда соңы өртке ұласпай бірден сөніп қалған. Көршілердің бірі газ құбырын жауып үлгеріпті. Сол маңда тұратындар әлі естерін жия алмай отырғандарын айтады. Қара шаңырақ деген киноны қарап отыр едік, взрыв получился такой. Сосын ойладық, не болды. Үйге бер жағына жүгіріп шықтық, ойладық, мына заборға біреу машинамен түйген шығар деп. Жоқ. Сосын киініп мен де шықтым, бұл жерде үш скорый, екі пожарный келді.